Құрметті азаматтар, бір минут назарларыңызды сұраймын. Менің есімім Қазіргі біздің елімізде Қытай мәселесіне байланысты көптеген жағдайлар болып жатқан бәріңіз білесіздер. Соның ішінде сол Қытайда Шыңжаңда қамауда отырған, қуғын сүргінге ұшыраған азаматтар, соған байланысты туыстары осында әртүрлі қолдан келген әрекеттерін жасап отыр ғой енді. Босату жөнінде, бостандық беріп, азаттыққа шығару жөнінде. Өйткені жұрттың бәріне белгілі, олар кінәсіз отырған азаматтар. Сондықтан қазір Қытай елшілігінің жанында бір топ өзіміздің адамдар сондай талаптармен пикетте тұр. Талап қойып отыр бостандыққа шығару жөнінде. Соған орай әрине мен де енді бейжай қаралмай сонда барып жолығып олармен сөйлеспек болғанмын, бірақ өкінішке орай ол жерді даңғырлатып репродукторменен әдейі сондай дыбыс күшейтіп түспенен сөйлетіп қойған екен. Сол себептен дұрыс сөйлесудің реті келмеді, бірақ енді әйтеуір сол азаматшыларға негізінен әйел адамдар тамаға барып беріп өзімше сол өзімнің жанашырлығымды танытып сол жерде болып біраз қиын болса да сол сөйлесіп сонда бір үлкен апайымыз отыр, енді адам жүрегі ауырады, көрмеген қорлықтары жоқ, жақындары, балалары қаза болғаны бар, қамауға түскені бар, соның кесірінен апайымыз көзінен айырылған шынменде, аяғы жүрмей қалған, денсаулығы нашарлаған, бірақ отыр бар. Қалай қыламыз енді, басқа түссе баспақшыл дейді ғой қазақ. Сондықтан енді менің тілейтінім Алла тағала жар болсын бәрімізге. Жаңа отырған адамдардың тілектері, талаптары орындалып, жуық арада туыстары, жақындары бостандыққа шығып, туыстарымен қауышып жақсылық болғай. Жалпы алғанда да Қытайдағы қазақтың мәселесі тезірек шешілген тілеймін әрине. Қазақ болсын, ұйғыр болсын, қырғыз болсын, түркі, мұсылман бауырлар барлығы да осы қыспақтан аман есен шығып бәрі дұрыс болғай деп тілеймін. Сондықтан әрине біз әр уақытта да бұндай мәселеге атсалысуға дайынбыз. Бәрімізге Алла тағала жар болсын. Ой, одежды тебя! Ой, одежды тебя!
Просто это не будет, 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 не буд
Ой, вау, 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 вау
Уважаемые заявители, тем соблюдайте эпидемические нормы действия карантина. Среди распространения новой коронавирусной инфекции запрещается организация санкционированных мирных собраний. Помещение перед вами, особо охраняемые объекты, наружные видеосъемки, которые запрещены, лица, осуществляющие санкционированную работу и видеосъемки, могут нести за это ответственность. Уважаемые заявители, тем соблюдайте противоэпидемические нормы при действии карантина. Серьезно распространение новой коронавирусной инфекции запрещается организацией санкционированных мирных собраний. Помещение перед вами, особо охраняемые объекты, наружные